Апат ауқымды. Мәжіліс депутаттары алапат өрт болып жатқан аймаққа барып келді. Бірнеше метр биік қарағаймен бойлаған өртті тізгіндеу қиын. Жергілікті басшылық пен жауапты министрліктің дер кезінде әрекет етпеу салдарынан жағдай ушықты дейді. Бұған қатысты бір адам емес, барлық жүйе жауап беру керек деп санайды. Үлкен апатты көрдік. Өкінішке орай ешқандай жаңбыр жоқ. Жел басылмайды. Ол екінің бірінің ойына келе алмайды, бірақ қарағайлы орманның өртенуі ол қарапайым шөптің өртенуі сияқты емес, бәленбай метр биіктікте үстімен жүретін өрт. Үлкен апат болып жатыр. Біз бірінші күннен бастап жаңа өрт сөндірушілердің өзіне де жолықтық. Күнделікті бірнеше газель тамақ апарылып жатыр. Ыстық тамақ, еті, бауырсақ, пирожкиіне дейін жаңа адамдардың барлығын біз эвакуациялап жатақханаларға орналастырдық. Жаңа жатын орындары, жастықтарына дейін жаңа төрт уақыт бойы тамақтарын беріп жатырмыз. Айран, қастарында дәрігерлер де бар. Балаларды жаңа кинотеатрға дейін ертіп апарып қыдыртатын еріктілер де бар. Біздің жастар ғана да күндіз жұмыс істеп, ол көмектің барлық түрін жолдап жатырмыз.